Жәнібек ауданында 372 бас киік қырылып қалған. Өлекселер Тау ауылдық округіне жақын маңдағы канал бойында шашылып жатыр. Әзірге олардың нақты неден өлгені анықталған жоқ. Кейбір болжам бойынша ақбөкендерге найзағай түсуі мүмкін. Ауыл адамдары түсірген бейне жазбаларда киік өлекселері сай саланы бойлай шашылып жатқаны анық көрінеді. Тұрғындар дала еркелерінің қырылуына қандай да бір ауру себеп болса, төрт түлікке жұғуы мүмкін деп алаңдайды. Жуырда ғана аталған өңірде киік төлдей бастаған еді. Сәуірде санақ өтті. Оның нәтижесі әзірге белгісіз. Жалпы осындай көлемде алғаш рет болып тұр біздің облысымызда. Бұған дейін бізде болды, бірақ ондай үлкен жат емес. Осы киіктің жаппай қырылу фактісін анықтау мақсатында облысымызда уәкілетті мемлекеттік органдарының арасында жедел штабы құрылған болатын. Қазіргі таңда зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Болжам бойынша киіктердің қырылуы бұл сол мекенде ауа райының қолайсыздығынан болуы мүмкін. Себебі ұшаларда найзаның снарядталған механикалық белгілері табылған болатын. Алайда бірақ нақты неден қалай өлгені ол жаңағы зерттеу жұмыстары аяқталған соң белгілі болады.